сәлем достар сіздермен мен әйгерім сіздерге бүгін балмұздақтың үй жағдайында жасалу жолын көрсететін боламын ол үшін бізге осындай дүкенде сатылатын құрғақ смесь қажет болатын болады және де сүтіміз қажет болатын болады екі ғана сатпен балмұздақ жасалынады осы құрғақ смесімызда ә, магазиндерде әр түрі болады мен шоколадный түрін таңдадым және де сыртында өзі жазылып қоядын үш жүз грамм сүтімізге смесімізді салып миксердің жай жылдамдығымен қоса отырып араластыратын боламыз өзі көлемі араластырған сайын төрт бес минут көлемді араластырасыздар көлемі, көлемі үлкейіп қоюланатын болады сонда дайын болды деген сөз болатын болады миксерменен жай жылдамдығында қосып отырып араластырыңыздар жоғары көтеріп жылдамдықты минут сайын сонда жақсы қоюланатын болады мінекей көріп тұрғандарыңыздай қоюланды енді оны сіздерде мороженойдың ыдысы болатын болса ыдысына немесе осылай мен сияқты кез келген ыдысқа салып бетін жауып морозильникке қойып қойсаңыздар да бола береді мен осылай ыдысқа салып алдым және де мен екі сағат көлеміне холодильникке қойдым морозильник бөліміне неғұрлым көп тұрған сайын жақсы қатып мороженоеларыңыз дәмі жақсы кіретін болады осылай ыдысқа салып алдым арнайы өте керемет дәмі деген магазиндердің сатылатын балмұздақтарымен тең бірдей болып шығады екен маған өзіме қатты ұнады балаларыма да ұнады менімен -мен бірге жасап көріңіздер міндетті түрде менімен -мен бірге болғандарыңыз үшін сау болыңыздар рахмет